اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. Ассаламу алейкум, аса қымбатты көрермендер. Мінекі өздеріңізге арналған Құран оқу үйренеге атты бағдарламамыздың екінші кезеңін бастағалы отырмыз. Біз бұл кезеңде Құран оқу ережелерін үйренеміз. Олай болса, дәптерлеріңізді, кітаптарыңызды ашып, сабақты бастауға әзір отырыңыздар. Жаңа сабақ. Құран оқу ережелерін бастамай тұрып, біз ұқсас әріптердің дұрыс айтылуын үйреніп алуымыз керек. Олай болса, бүгінгі сабағымызда біз сіздермен ұқсас әріптерді үйренеміз. Бізде қандай ұқсас әріптер бар еді, кім айтады? Стас. Үш С, екі Т, екі Д, үш З, үш Х бар. Машалла, енді асықпай. Бірінші қайсысы? Үш С. Тәсин, соды. Келесі? Екі тә. Тә, то. Екі дә. Дәл, доды. Келесі? Үш зә. Зәл, зәй. Во. Келесі? Үш хә. Ха, хо, ха. Келесі? Болды. Отырауай. Мінекі, бізде осындай ұқсас әріптер бар, өздеріңіз білесіздер. Енді осы ұқсас әріптердің ерекшелігіне тоқтап кеттің болсақ. Міне, са, син, сот. Бұлар бір-бірмен, не нәрсемен ерекшеленеді, кім айтады? Жолдас. Бұл жерде үш әріптің айырмасын айтқан кезде бірінші са әріпі ол жаңағы тілге қатысты, екінші син әріпі ол езуге қатысты, үшінші сод әріпі ұртқа байланысты болады. Машалла, отыр ғой. Көрдіңіздер ма? Са деген кезде бізде тіл шығады, иә? Са. Са. Айтақшы бәріміз. Са. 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 Келесі син. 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 Езу екі жаққа тартылады. Син. Сылдап шығады. Син. Син. Келесі соды. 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 Мына сод әріпін айтқан кезде мұқият болыңыздар. Негізі сод әріпінің атауы соды. Көрдіңіздер ма? Мінерде со-ды. Мінер жерде ды емес, ды болу керек. Себебі, егер мынаны ды қылып жерсек, ондай болса бізде бұлай жазылу керек еді әріптің аты. Со-ды. Көріңіздер ма? Түсінікті ма? Со-ды. Келесі әріптер. Ха, хо, хә. Кім айтады айырмашылығын? Шохан? Бұл жердегі үш әріптің айырмашылығы хә әріпі тікелей тамақтан шығады, хо әріпі ғырылмен шығады, хә әріпі ауамен шығады. Хә әріпі мен хо әріпінің айырмашылығы, яғни хырыл жоқ, иә? Хә де хырыл жоқ, хо да хырыл бар. Ал енді хә әріпінің айырмашылығы ол хә әріпі сияқты, бірінші тұрған хә әріпі сияқты бізге хә деп шықпайды, жеңіл. Хә қазақ тіліндегі ух деген сөз айтқан сияқты. Ха, ха. Келесі. Бұл екі әріптің айырмашылығын кім айтады? Мұхаммед. Бірінші әріпте тә жіңішке және тіл шығады. Ал екінші то бұл тіл шықпайды. Және жуан күйінде. Жуан айтылады. Машалла. Отыра ғой. Келесі әріптің айырмашылығын кім айтады? Шохан. Бұл екі әріптің айырмашылығы дәл әріпі тіл шығып айтса? Тіл шығып айтады, ал доды әріпі жуан айтылады. Машалла, отырауы. Келесі. Бұл әріптің айырмашылығын кім айтады? Шығын. Бұл үш әріптің айырмашылықтары дәл әріпінде тіл шығады,
зо әрпінде. Мұхаммед, көмектесесіз бе? Зо әрпінде тіл шықпайды. Зо әрпінде тіл шықпайды. Ал зәй әрпі ше? Стас? Зәй әрпі езу. Езуге байланысты. Езуге байланысты. Езуді. Зәй. Зәй. Зәл. Зәй. Во. Көрдіңіздер ма? Енді біз осы ұқсас әріптерге қысқа дауысты дыбыстарды қоямыз. Мысалға Т, Син, Соды. Т. Кім оқиды? Шохан. Т, С, Со. Мухаммед. Т, С, Со. Жақсы, Стас. Ф, С, Со. Жолдас. Ф, С, Со. Машалла. Енді келесі қысқа дауысты кәсірін қоямыз. Шохан. Фи, Си, Сы. Жақсы, Мухаммед. Фи, Си, Сы. На. Си дегенде кішкене сыл бар, я? Си. Си. Стас? Си, Си, Сы. Дұрыс. Жолдас? Си, Си, Сы. Енді келесі. Шухан. Ту, су, фу. На, су да айтқан кезе, су. Ө, жіп, омау керек, қазақ тіліне ө әріпі қосылмайды. Су. Су. Мұхаммед. Су, су, су. Сізде ұқсап кет, қараңыз. Су, жіңішке. Су. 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 Жуандатыңыз. Су. Су. Стас? Фу, су, су. Жолдас? Фу, су, су. Машалла. Енді келесі әріп бізде. Шохан? Т, то. Мухаммед. Т, то. Стас. Т, то. Жолдас. Т, то. Енді. Ты, ты. Ты, я? Ты. Мухаммед. Ты, ты. Стас. Ты. Ты. Ты деген кезде қатты на 700-іңіз қозғалмайды. Ты. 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 Нашыл. Жолдас. Ты. Ты. Нашыл. Келесі бізде. Ту. Ту. Ту, пу. Дұрыс. Ту, пу. Дұрыс. Жолдас. Ту, пу. Машалла. Келесі бізде. Дәл, доды. Бірінші. Фатхан қоямыз. Дә, до. Дұрыс. Мұхаммед. Д, до. Стас. Д, до. Жолдас. Д, до. Ди,
Ди. Мухаммед. Ди. Бы. Дұрыс. Стас. Ди. Ды. Жолдас. Ди. Бы. Машалла. Ду. Ду. Айырмашылығын қатты беріңіз. Ду. Қараңыз. Ду. Ду. Жіңішке. Ду. Ду. Дұрыс. Мұхаммед. Ду. Ду. Стас. Ду. Ду. Жолдас. Ду. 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 Тіл. Ду. Ду. Машалла. Келесі әріптер бізде. Шохан. Ве. Зе. Во. Мухаммед. Зайдайт хангезе. З. Зылбар. З. Машалла тұрға. Стас. З. З. Зо. Дұрыс. Жолдас. З. З. Зо. Сізде мұна екеуінде құсастық бар әлі. З. Қараңыз. Зәлді тіл шығады. З. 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 Зо. Машалла отыр. Келесі бізде. Шохан. Ви. Зи. Зли. Дұрыс. Мұхаммед. Ви. Зи. Зли. Машалла. Стас. Ви. Зи. Зли. Дұрыс. Жолдас. Зи. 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 Қайтадан. Зи. Тіл шығады. Зи. Жіңішке. Зи. Зи. Езумен. Зи. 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 Дұрыс, машалла. Зу. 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 Дұрыс. Мұхаммед. Зу. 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 Стас. Зу. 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 Жолдас. Зу. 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 Машалла отырған. Келесі бізде. Ха. Хо. Ха. Ха. Хо. Ха. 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 Мухаммед. Ха. Хо. Ха. Стас. Ха. Хо. Ха. Жолдас. Ха. Хо. Ха. Машалла. Шохан. Хи. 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 Мухаммед. Жоқан. Хи. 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 Дұрыс. Хи. Машалла. Стас. Хи. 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 Жолдас. Хи. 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 Дұрыс. Шоған.
ху, ху, ху. Нашла отрав. Мухаммед. Ху, ху, ху. Угу. Стас. Ху, ху, ху. Машалла. Чулдос. Ху, ху, ху. Угу. Нашла отрав. Түсіндіңіздер ғой, айырмашылықтарына өте қатты назар салу керек. Мына жерде қараңыздар. Қандай айырмашылық байқадыңыздар басқа әріптерден? Басқа әріптер кәсіра болып келген кезде? Бұл әріптерден жуан болып шығады. Жуан болып шығады, яғни мына жерде и болатын болса, мына жерде ый болады, қараңыздар. Сый, бый, вы, ты. Көрдіңіздер ма? Жуан болып шығады, соны ұмытпаймыз. Себебі екеуінің айырмашылығы, мынада си деп шықса, мынада сый. Ди, ды. Ти, ты. Зи, вы. Айырмашылықтары, жеңіл айырмашылықтары бір-бірінен айыратын. Енді осы әріптерді харакатпен келген кезде, яғни қысқа дауысты дауыспен келген кезде қателеспей, айырмашылығы нақты шығарып үйрену үшін біз мына формуланы пайдаланамыз. Мысалға осыны осылай жазып алып өздеріңіз үйде. Са, са, со. Си, си, сый. Су, су, су. Келесі. Су, си, су. Са, қараңыздар. Са, си, су. Осылай бір-бірімен шатастырып оқыған кезде әріптеріңіз дұрыс шығып бір-бірден айырылатын болсаңыздар, ондай болса сіздер әріпті дұрыс айтып жатыр деген сөз. Сонда өздеріңізге өстіп өздеріңіз емтихан жасауларыңызға болады. Сол кезде ғана сіздер Құран оқыған кезде екі ұқсас әріп бір-біріне қатар келіп қалған кезде айырмашылығын дұрыс айтып дұрыс оқи аласыздар. Және осы әріптерден басқа бізде мына қысқа дауысты дыбыс фатха мен мына айынның айырмашылығын көп байқай бермейміз. Бір сөзде келген кезде екеуі кейбір жағдайларда айырмашылығы бір-біріне ұқсап кетіп жатады. Мысалға көбісіміз оқыған кезде аузу деген сөзді оқыған кезде осы сөзді оқыған кезде көбісіміз аузу деп жатамыз. Аузу деп. Негізгі мына жерде бәрін қосып аузу деп жатамыз да. Ал дұрысы әуузу болу керек та. Әуузу. Одан кейін кейбір жағдайда мына сөздерді фатха мен айынды көп жерде шатастырамыз. Сондықтан айын тамақтан шығады. Айын жуан кәдімгі тамақтан. А фатха ә. Кәдімгі қазақ тіліндегі ә сияқты шығады. Осылардың айырмашылықтарына өте көңіл бөліңіздер. Себебі бұл әріптердің дұрыс айтылуы бір-біріне ұқсамай ерекше шығуы сіздердің Құранды оқуға, дұрыс оқуға себеп болатын осы нәрселер. Сондықтан жазып алып осы нәрсені жаттаңыздар. Айырмашылықтарын бәрін тілге қатысты. Араб тілінде әріптердің көбісі тілге қатысты, езуге қатысты және ұртқа қатысты болып шығады. Сонда сол айырмашылықтарын жақсылап біліп алыңыздар. Енді біз сіздермен жаттығу айдарында осы ұқсас әріптерге берілген мысалдарды оқимыз. Жаттығу. Мен бірінші мысалдарды оқып шығамын, мұқият қарап отырамыз. Сулиба, сулиба, суббе, суббе, сәмәро, сәмәро, сәуәбе, сәуәбе, долалун, дәләлун, дорро, дәрро, тыйнун, тинун, тубулун, тубулун, әзхәр, әзхәр, әзәм, әзәм, зифрун, зифрун, бәзлун, бәзлун, ғуюбун, ғуюбун, бәғлун, бәғлун, харамун, харамун, хубубун, хубубун, халақа, халақа, хатмун,
ختم عمامة إمامة عبرة إبرة علم علم تسنكت ما؟ تسنبغن جيلين نظر ما؟ مصالدر ده؟ енді түсінген болсаңыздар, енді осы мысалды жол-жолмен бірінші шоқан бастайсыз. Жол-жолмен оқимыз. Сулиба, сулиба. Субба, субба. Сәмәро, сәмәро. Машалла. Мұхаммед. Сулиба, сулиба. Субба, субба. Самаро, самаро. Стас? Сулибе, сулибе. Суббе, суббе. Самаро, самаро. Машалла. Жолдас? Сулибе. Сулибе. Суббе. Суббе. Самаро, самаро. Дұрыс. Шохан? Сәуәбі, тәуәбі. Долялун, дәләлун. Дорро, дәрро. Машалла. Мұхаммед? Сәуәбі, сәуәбі. Мұхаммед, қараңыз. Бізде бір жерде әлиф жоқ. Сәуәбі деп созылмайды. Сәуәбі. Сәуәбі, сәуәбі. Машалла. Долялун, дәләлун. Дұрыс. Дорро. Дарро. Сәуәбә. Сәуәбә. Долалун. Далалун. Дорро. Дарро. Жолдас. Сәуәбә. Сәуәбә. Долалун. Далалун. Дұрыс. Дорро. Дарро. Шохан. Тынун. Тынун. Тубулун. Тубулун. Азхар. Азхар. Машалла. Тынун. Тынун. Дұрыс. Тубулун. Тубулун. Азхар. Азхар. Дұрыс. Стас. Тынун, тынун, тубулун, тубулун, азхар, азхар. Жолдас? Тынун, тынун. Дұрыс. Тубулун, тубулун. Азхар, азхар. Машалла. Шохан? Азам. Арзом. Зифрун. Зифрун. Безлун. Безлун. Мухаммед. Арзам. Арзом. Зифрун. Зифрун. Безлун. Безлун. Келес. Стас. Арзам. Арзом. Зифрун. Зифрун. Безлун, безлун. Жолдас. Азам, азам. Зифрун, зифрун. Ана алғашқысында зәлді тіл шығарыңызшы. Зифрун жіңішке етіп кішкене. Зифрун. Безлун. Безлун. Шоған. Ғуюбун, ғуюбун. Бағлун, бағлун, харамун, харамун. Мұхаммед? Ғойубун, ғойубун. Бағлун, бағлун, харамун, харамун. Дұрыс, енді қараңыздар. Бізде айын мен ғойында бір-біріне құсайтын әріптерге жатады. Мысалы, айын, ғойын. Біреуінде нүкте бар, біреуінде нүкте жоқ.
мынау бізде айн, мынау бізде ғойн. Енді қараңыз, айырмашылығы екеуінің бір-бірінен. Айырмашылығы неде? Біреуінде қырыл бар. Мысалы, мынада айн деп шықса, мынау ғойн. Ғойн. Сіздерде мысалда келді, мысалы, бағлун, бағлун. Сіздер екеуін бір-бірінен айыру үшін ғойнды, нүктесі бар ғойнды, ғырылын көбірек шығарыңыздар. Бағлун. Сол кезде айынды не істейсіздер? Тек қана бағлун деп айта саласыздар. Сол кезде айырмашылығы біліп тұрады. Бағлун, бағлун. Түсінді ме? Стас? Ғойубун. Ғойубун. Бағлун. Бағлун. Хромун. Хромун. Жолдас? Ғойубун. Ғойубун. Бағлун. Бағлун. Харамун. Харамун. Қараңыз жолыз. О болады. Харамун. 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 Машалла. Шохан? Хубубун. Хубубун. Халяку. Холяку. Хатмун. Хотмун. Мухаммед? Хубубун. Хубубун. Халяку. Холяку. Хатмун. Хотмун. Хубубун. Хубубун. Халяку. Холяку. Хатмун. Хотмун. Жолдас? Хубубун. Хубубун. Халяку. Холяку. Хатмун. Хотмун. Дұрыс. Шохан? Имаматун. Имаматун. Ибротун. Ибротун. Аламун. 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 Дұрыс. Мұхаммед? Имаматун. Имаматун. Ибротун. Ибротун. Аламун. Аламун. Стас? Имаматун. Имаматун. Ибротун. Ибротун. Аламун. Аламун. Жолдас? Имаматун. Имаматун. Дұрыс. Ибротун. Ибротун. Аламун. Аламун. Машалла. Көрдіңіздер ма? Бұлар өте ұқсас әріптер. Сондықтан әрқайсының өзінің ерекшелігін білмесек, бір-біріне ұқсап кетеді. Біз енді сіздермен қорытынды айдарында бүгінгі ұқсас әріптерге берген мысалды бірге оқимыз. Қорытынды. Мен бірінші оқимын, сіздер соны қайталайсыздар. Бәріңіз бірге. Сулиба. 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 Субба. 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 Самара. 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 Саваба. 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 Долалун. Долалун. Далалун. Далалун. Дорро. Дорро. Дарро. Дарро. Тинун. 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 Тубулун. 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 Азхар. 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 Аъзам. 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 Зифрун. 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 Бәзлун. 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 Ғуюбун. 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 Бәғлун. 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 Харамун. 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 Хубубун. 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 Халяку. Халяку. Холяку. Холяку. Хатмун. Хатмун.
ختم ختم عمامة عمامة إمامة إمامة عبرة عبرة إبرة إبرة علم علم ألم ألم ما شاء الله من قصة المايمن سيدر وزارة برية مثال ده بعضنا بس تبقى يتلا يستر صليبة صليبة صوبة صوبة ثمرة ثمرة ثوابة ثوابة ضلال دلال ضر در طين تين طبول طبول أزهر أزهر عز عز زفر زفر بزل بزل عيوب عيوب بخل بعل حرام حرام حبوب حبوب حلق خلق حتم ختم عمامة إمامة عبرة إبرة علم علم ما شاء الله مثال دار تسنكت ما؟ ثمرة سمرة سبة صبة سلبة صلبة درة ضرة دلال ضلال ثوبة ثوبة أزهر أظهر تبول تبول تين طين بذل بذل زفر زفر أعظم أعزم حرام حرام بعل بغل عيوب غيوب ختم حتم خلق حلق حبوب حبوب ألم علم إبرة عبرة إمامة عمامة İge tapsırma. Birinci tapsırma. Uxsas tərbdirdin. Ayırmaşılığın jazu. İkinci tapsırma. Biz bugün gibina tahtağa jazgan. Osu mısaldarda oxup gelu. Al üçüncü tapsırma. Mına jana biz oxuğan mısaldarda köşürüp jazu. Tapterge. Jani oxu. Мінекей құрметті көрермендер, өздеріңізге арналған Құран оқып үйренейік атты бағдарламамыздың екінші кезеңінің бірінші сабағы да өз мәресіне келіп жетті. Келесі сабағымызда жүздескенше Аллах Тағала баршамызға амандығын берсін. Аллах Тағала ілімдеріңізді арттырсын. Аллах Тағала сіздерге сауаптан жазсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم